Армысыздар, қадырменді Тұдық Ақыргек арнасының көрермендері, бұл әдеттегі де сенбілік ашық әңгіме. Бүгінгі біздің қонағымыз Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің музыкалық білім және вокал кафедрасының оқытушысы Қуаныш Кесметов. Қуаныш аға, шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Көп көп рахмет. Но бағдарламамыздың аты айтып тұрғандай ашық әңгіме деп бізге келген қонағымыз барлық сұрақтарға ашығынан жауап береді. Сіз ашық әңгімеге дайынсыз ба? Дайын. Ендеше бағдарламамыздың әрқайсысын бұзбай өзіңіздің туып өскен жеріңізден бастасақ, қай елдің ұрпақсыз? Енді өзіміз осы Батыс Қазақстан облысы, мынау Жәнібек ауданы, Жәнібек елінде туып өстім. Қарапайым малшының қарапайым отбасында дүниеге келіп, сол Жәнібекте тәлім тәрбиемізді алып, содан кейін мектеп бітіргеннен кейін осы өзіміздің облыс орталығына, Орал қаласына оқуға түсіп, енді қазір осы Оралда отбасымызды құрдық, бала шағамыз бар, жұрт қатарлы жүріп жатқан жайымыз бар. Енді өзіңізді сонау 2000 жылдардан бастап білеміз, әнші ретінде осы әншілік өнер қай жұртыңыздан келді? Енді менің ата-анам Бөкей Орда ауданында туып өскен, сондықтан да енді нарын ғұмның перзенттерінің бәрі де талантты деп ойлаймын. Дегенмен де біздің үйде енді әнге көбірек жақын ол анамыз, сондықтан да мен анамның қанынан немесе нағашылар деп айтқым келеді, сол жақтан тараған болу керек, сол жақтан тараған болу керек. Енді одан кейін мектептегі ұстаздардың арқасы, солардың тәлім тәрбиесімен солай келіп жеттік осы әннің өнеріне. Қазір өзіңіз білім беріп отырған мынау қара шаңырақ Батыс Қазақстан университетінде, өзіңіз сол университеттің түлегісіз. Осы университетке тапсыру кімнің ойында болды? Бұл енді кішкене ертеректен қозғайын, өйткені мектеп бітіргеннен кейін біздер ол кезде бізде Дәулеткерей атындағы өнер институты болды. Әрбір мектеп бітірген түлектің өзінің арманы сол институтқа түсу, немесе Алматыда консерваторияға түсу болды. Бірақ дегенмен де сол мектеп бітірген жылы біздің жолымыз болмай қалды кішкене. Одан кейін енді колледжге ешқайда оқығымыз келмеді. Сосын өзіміздің туған жерімізге Жәнібекке барып бір 3 жылдай сонда мәдениет үйінде еңбек еттім. Енді ол кездегі ағаларымыз мынау Дәулеткерей Атаулиновичтің өзі сол кезде мәдениет бөлімін басқарып отырды. Одан кейін Берік Ықсанов деген азамат қазір енді кәсіби техникалық лицей дейді ғой, сол ұжымды басқарып отыр. Ал енді сол кезде мәдениет үйінің директоры болды. Сол кісілердің қолдауымен мектеп бітіргеннен кейін сонда мәдениет үйінде жұмыс жасап 97 жылы тек 3 жылдан кейін ай осы оқу маған керек ау деп оралып келген жайымыз бар. Ол кездегі оқудың мысалы қиыншылықтары болды ма қазіргі мен салыстырғанда? Енді бағыттары бәрі сол бұрынғы бағытпен де келе жатыр ғой. Дегенмен де енді біздің оқыған кезімізде арнайы бюджеттік мысалы орындар арнайы бөлінетін еді. Ол кезде енді ДБТ деген жоқ. Дегенмен де сол өзім оқуға тапсырған жылы 89 адам оқуға тапсырды. Үміт білдіріп оқуға түсеміз деп абитуриенттер. Енді сол 89-дың ішінен небәрі 20-сы оқуға түсті. Конкурс үлкен болды. Бірақ дегенмен сол кезде енді жастарда ұйымшылдық көбірек болды. Мүмкін қазіргі заманға салыстырғанда мысалы қазір мынау әлеуметтік желілер бар дейміз, енді ол кезде бізде ондай жоқ. Телефон енді шығайын деп жатыр, онда да телефонды біреу ұстап жүрсе, ой мынау нағыз бір крутой деп қазіргі тілмен айтқанда сөйтіп есептейтін еді. Бізде сондықтан да олар көбірек оқуға, білім алуға мән бердік, ұйымшылдық жақсы болды деп айта аламын. Ал енді қазіргі жастарда мысалы әрқайсысына мүмкіндік көп, өйткені қазір техниканың да дамып кеткен заманы, сондықтан да ол білім алам деген адам болса, ол айналдырасында материал деген толып тұр. Тек соның бәрін өзіне дұрыстап сіңіріп, дұрыс керегін алса болғаны. Енді қоншағымдау
бағдарламамыздың негізі бағытына көрсек. Ну, сізді әнші ретінде жақсы білеміз. Кейіннен сіз әндер шығара бастадыңыз. Сазгерлік, композиторлық дейміз ғой. Ол енді сол мектеп қабырғасында жүргенде басталған дүние негізі. Мен бала кезде бір-екі әніміз шықты. Одан кейін жаңағы сол мектеп бітіргеннен кейін мәдениет үйінде жұмыс жасадым дедім ғой. Сол кезде біз болашақ деген топ құрдық. Өзіміз сол ауданның жастары, өзіміз қатарлас, музыкаға кәдімгі хабары бар, сөйтіп 5-6 адам болашақ деген топ құрып, оның енді бір-екі әнімді жазып, мен сол әндерді шығарып, сол аудан орталығында орынды алып, жаңағы ансамблімен сөйтіп, ең басында сол 93, 94, 95 жылдары ән жазу негізі басталды. Енді ол жалпы мен композитор болам дегеннен емес, жалпы бір сол замандағы тақырыпқа сай, немесе енді алда мәдениет үйін жұмыс жасап атқандықтан алда мерекелер, мерекелік шаралар, концерттерге шығу керек боласың. Ал енді ол кезде жаңалық, жаңа әндер жоқ. Соның да бір несі болар, өзімізге идея, өзіміз жазып шығарайық шеш деген сияқты. Сөйтіп-сөйтіп басталып кетті. Бірақ кейіннен ғана осы шығарып жүрсіз әндерді. Әніңді есесі бар, есері бар дейді. Қазір қоржыңызда қанша ән бар? Өзім шығарған ба? Бір 47-48 шамасы бар. Осының бәрі халыққа танылды деп ойлайсыз ба сол әндеріңізді? Жоқ, деп айта алмаймын. Дегенмен де осы біздің батыс аймағында, осы біздің облысымызда өнердегі белгілі әншілер шүкір орындап жүр. Енді жайлап-жайлап бәрі де аспындан салбырап түспей, жайлап-жайлап таралады. Мүмкін сазгерлік сіздің дүниеңіз шығар. Мүмкін, ол да болар, онымен келсем. Бірақ дегенмен де енді шабыт келіп, ойыңа ән түсіп тұрғаннан кейін, кейбірде мысалға бір арнайы заказбен жаздыратын әндер болады. Мысалы, біреудің үлкен жаңағыдай юбилей болсын, бір үлкен-үлкен шаралар болады. Соған ал осыған осындай бағытта бір ән шығарсақ қалай болады деген. Сонымен ақылдасып келгенде, мысалы, сондай әндер де шығады. Тіпті алсақ, осы қазір Тарас Жауынбаев деген біздің тамаша батысымыздың мақтанышы әншіміз бар. Сол жігіт мысалы қазір өнер мен өңді өмірім деген әнді орындап жүр. Бірақ дегенмен ол басында шыққанда 2017 жылы халықаралық көрме экспоға арнайы біздің батыстан концерт алып барғанда немен концертті аяқтаймыз деген ой болды. Сол өнердің саласында жүрген азаматтардан соны бір қарайық шеш дегеннен кейін біз жаңағы осында Естай Рашқалиев деген тамаша ақын жігітіміз бар. Осы Оралда белді бір мекемеде жұмыс жасайды. Дегенмен де ақындығы оның өзінің бойында таланды. Сол екеуміз бірігіп Жайықтан сәлем Астана деген ән жаздық экспоға арнайы. Бірақ дегенмен де сол концерттен кейін Астанаға бардық. Концертте орындап келгеннен кейін оған енді біздің батыстың көптеген әншілер бәрі де орындады. Оған арнайы қаражат бөлінді, оған аранжировка жасалды. Жақсы, мен мысалға сіздің әндеріңізден тек қана мынау Астана деген әнді біледі екенмін. 2016 жылы шыққан. Осы әнді шығару қайдан келді? Тек қана осы әнді біледі екенмін қоржыңыздағы. Астана деген ол біздің, мен шатыспасам айтып отқаныңыз, Ғайсағали ағамыздың сөзі жазылған ән болу керек. Иә, сол Ғайсағали ағамыздың бір кездескенде, енді жерлесі ағамыз ғой, батыстыкі, өзі орданыкі, сондықтан да бір кездескенде мен айтқан бір жақсы сөздер бар ма деп, сосын ол кісі маған арнайы жаңадан жазылып жатқан кітабын электронды вариантта салып жіберді. Сосын ішінен қарап отырым, өзім жаңағы енді көбіне патриотика бағытында көбірек жазамын да, сосын маған сол өлеңдерінің ішінен сол жаңағы Астананың сөзі, тексті ұнады. Астана туралы ән шығардыңыз. Иә. Енді Нұрсұлтан туралы ән шығарғыңыз келеді ме? Жоқ. Қаласы туралы. Мысалға қазірдің өзінде Астана деген көп әндердің бұрын енді біздің өзіміздің елордамыз деп шырқаған болса, қазір соның құттай бір дәмділігі немесе қаланың аты өзгеріп кеткеннен кейін
бағасы құттай түсіп кетті ме дейміз. Ол дегенмен енді қазір, мысалға білмеймін, менің өз ойым, дегенмен де Астананы Нұрсұлтанға аударып, Нұрсұлтан деп шыққан бір түрлі сияқты болып көрінеді өзіме, шындығын айтайын. Но енді өзіңіздің жетістіктеріңіз бір төбе, одан кейін шәкірттеріңіздің жетістіктері, қазір мен облыс көлемінде жақсы танымал. Осы шәкірттеріңіздің бір жұлдыздық аурумен ауырып, сізге бір көңіліңізді қалдырған кездер болған жоқ па? Қазір өйткені жұлдыздық ауру деген басым қазір. Жоқ, ол шәкірттерім Құдайға шүкір, бәрі де енді мынау біздің өзіміздің қара шаңырақтан шығып жатырған студенттер ғой кезіндегі. Мысалы, ол деген рет-ретімен, мысалы, оқуға түседі, 4 жыл менен тәлім тәрбие алады, содан кейін ары қарай кете береді, өзінің өмірлік жолын бәрін жасайды. Дегенмен де, мен жұлдызбын деп кеуде соққан ешкімді көрген жоқ. Әлі күнге дейін әрқайсысымен хабарласып тұрамыз. Қазір енді Құдайға шүкір, телефонда видео звонок қойып, кәдімгі шығып, енді әрқайсысы өзінің саласында, өзінің деңгейінде, өзінің биіктігінде қызметтерін жасап, отбасыларын асырап жатыр. Бұл сұрақты не үшін қойып отырмын, өйткені бұның бәрі сайып келген адамгершілікке жатады. Сіз адамгершілікті жалпы қалай түсінесіз? Адамгершілік деген ең бастысы адамға жамандық жасамау деп ойлаймын. Енді әркім өзінің жағдайына, өзінің қолы жеткеніне қарай жақсылық жасайды ғой, ол белгілі. Ең бастысы шындық, шынайылық және де жамандық жасамау. Но енді үйдегі жолдасыңызды да білеміз, өнер адам екен айтады ғой, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп. Екі өнер адамның бір шаңырақтан қиындығы бар ма, әлде қолайлысы бар ма? Енді біздер бір саладанбыз, бір салада қызмет жасаймыз. Сол жаңағы бір университетте сабақ береміз екеумізде. Меніңше өмір бойы бірге қол ұстасып, осы өмірді кешеміз дегеннен кейін, ол жерде екі қошқардың басы дегеннен көрі, сол бір жағыдан бас, бір жеңнен қол шығарып, бірге жүргеннен артық ештеңе жоқ сияқты. Өйткені біз күнде де, түнде де, үйде де, жұмыста да біргеміз. Ақылдасқанның өзінде де ортаға салып, сөзіміз бір жерден шығып жатады. Сондықтан да меніңше ол жақсы деп ойлаймын. Мұны бана бағдарламамыздың басында айтып өттім ғой, оқытушы деп. Шыныңыз айтыңызшы, мына кейінгі кездері мына оқытушы дегенде мына ұлттық бірыңғай тестілеудің төңірегінде қозғап кетейікші. ОБТ жөнінде көп дүниелер өзгеріп жатыр қазір. Оның жаңағыдай бөлініп қалған қаржы желінген, одан кейін мына ОБТ-ның қиын сұрақтары. Өзіңіз осы ОБТ жөнінде мына қиындығы бар ма қазір? Өздеріңіз мына комиссияда барсыздар ғой қазір. Студенттерді қабылдау. Бұл енді негізі жалпы біздің республика көлеміндегі ең үлкен мәселелердің бірі. Өйткені осы ОБТ-ның сұрақтары жөнінде алдында мен деген осы Facebook желісінен көрдім. Керемет-керемет азаматтар. Енді елімізге белгілі, оның ішінде енді Қыдырәлі Болманов та бар. Соларды бір бағдарламаға шақырды. Содан кейін 6-шы сыныптың есебі деп, солардың есепті шығартқанда анау білім саласында істеп жатқан адамдар қасындағы. Сол кісілердің өзі сол есепті шығарылмады. Былай қарағанда енді мүмкін оңай да болар, мүмкін деңгейі де солай бар, бірақ дегенмен де мысалға түсінікті қарапайым тілмен жазылса болады. А қазіргі біздің мысалға кітаптарды шығарып жатыр мектеп бағдарламасында, дегенмен де олардың бәрі ғылыми тілде жазылып кетеді, немесе басқа орыс тілінен тіке аударып жібергенде ештеңесін мән мағынасын түсіне алмай қаласың. Сондай бір мен бағдарламаны көргенде ең басты сол мәселені байқадым. Ал енді біздің ОБТ-ға келетін болсақ, менше биыл ОБТ көп өзгерістерге енді, бірақ дегенмен де шынайылығы көбірек болған сияқты. Өйткені онлайн бақыладық, мен өзімнің тұңғыш қызымда осы биыл мектеп бітірді. Сол ОБТ-ға қатысты бәрімізде жанымыз ашып, жанымыз шүберекке тиіп отырған жайымыз болды, бірақ дегенмен шынайылығы, дұрыстығы көп басым болды. Енді әрине жаңағы тест тұрған кезде кейбір сұрақтар сәйкес келмейтін болар, оны әлденде толықтыратын дүние ғой. Немесе қазіргі енді біздің егемендік алғаннан кейінгі Қазақстанның уақыты өткен сайын тарихы да үлкейе береді ғой. Сондықтан да оның ішінде де мысалы
уақ датылар мысалы, немесе тағы бір нелер. Айтым келіп отқан мысалға, студенттер тапсыра алмай жатқан кезде, мына сіздер түсіністікпен қарай аласыздар ма? Өйткені күрделі қазір барлықты. Иә. Мен өз басыма тіке келетін болсам, студенттерге әрдайым да түсіністікпен қараймын. Өйткені мен бір жаңағы мен университетте ұстаз бұны не деп емес, студенттермен дос ретінде қарым-қатынаста боламын. Оны кейбір мұғалімдер түсінбейді де. Сен ана студенттерді қасыңа ертіп, еркелетіп аласың. Содан кейін олар саған бағынбайды. Олай емес, ол дос болу керек, шынайылық болу керек. Өйткені ол да енді бір 2 жылдан кейін сенің қатарлас теңдес кәдімгі маман иесі болып шығайын деп тұрған адам ғой. Сондықтан да оған қарапайым тілмен түсіндіретін болсаң, бәрі де оңай болатын сияқты деп ойлаймын. Мен ұстазбын, мен сабақ берушімін деп студентті бұға бергеннен гөрі жақынырақ өзіңе тартқан дұрыс. Енді өзіңіз өнер адамы болғаннан кейін бұл сұрақты қоймай кетуге болмайды, өйткені бүгінгі күні облысымыздағы жалпы мәдениет саласы қалай дамуда қазір? Енді өнер дегенде бұл жалпы үлкен теңіз деп айтуға болады. Ол теңізде мысалға үлкен кемелер келеді, кетеді, өтеді, жүреді, бірақ дегенмен сол теңіз орнында өнер қала береді. Өйткені кім келсін, қандай өзінің үлесін қоссын, немесе бір оқсат алмай қалып отырма, ол қалай болғанда да келген адамның өзінің деңгейі. Дегенмен де ол біздің қазақтың ата-бабадан жалғасып жатқан өнері сол теңіз болып қалатыны белгілі. Ол жерде мысалға біз нені айтамыз? Біз оның қазір енді мәдениетте былай болып жатыр, дұрыс емес болып жатыр дейді, бірақ шындығына келгенде әр заманның өзінің реті, өзінің заманының деңгейі болады. Сондықтан да мен ойлаймын, қазір мысалға тіпті карантин кезінде алғанның өзінде. Сіз қандай баға берер едіңіз қазір? 3 пен 5-тің арасындағы бағаны айтайықшы. Батыс Қазақстан облысында мәдениет саласына қандай баға берер едіңіз? Мәдениет саласында енді ол жерде қарастыратын дүние көп. Мысалға концерттік бағдарламасын, сол жақ бағытын, концерттік бағытын алатын болсақ, тіпті карантин кезінде де біздің өнер ұжымы әрқайсысы да жатқан жоқ, өйткені онлайн концерттерін берді. Әрбір ұжым өзінше бар, барынша жаңағы беріп жатыр концерттерін. Бағаны айтам, қазір концертке ораламыз, қандай баға берер едіңіз? Енді әркім өзінің деңгейінше жасап жатыр, сондықтан да білмеймін, тіпті ең бір жоғары деп айтуға болмайды, бірақ дегенмен әйтеуір шаруалар істеліп жатыр. 4 бар ма? 4 болады ғой, 3 пен 5-тің ортасы 4 қой енді. Мына бұл сұрақты не үшін қойып отырмын, өйткені халықтың көкейінде жүрген сұрақ. Қаладағы барлық мәдени ошақтарда сол бір әншілер дейді жүреді. Біз жас ұрпақты көргіміз келеді, жаңа әншілерді көргіміз келеді дейді. Сосын екінші мәселе, кез келген концерттік бағдарламаның сценарийі бірдей дейді. Жаңашылдық керек дейді халық. Көп қойып тұрған сұрағым халықтың осы. Ол рас, онымен келісемін. Өйткені мысалы мәдениет саласында қызмет жасап жүрген мәдениет қызметкері, ол деген мысалға қазіргі бір жерде жұмыс жасап өзінің отбасын тек қана сол өзінің қызметімен отбасын асырайды дегенге мен айта алмаймын. Өйткені не бары, тіпті жаңағы олардың да өзіне категорияларын шығарып қойды, бірақ высший категориясының өзі әр кеткенде бір 80-90 мың зарплаты бар. Сонда ол қайда бару керек? Ол 80-90 мың мен отбасын қалай асырайды? Оның үстіне өнер адамы болғандықтан да оның сахнаға шығарда өзін әрлейтін, әрлендіретін түгел жаңағы бояу дейміз, соның бәрін өзі алады. Кейбір кезде әншілеріміз өздері костюмдерін тіктіріп жатады. Оны мен ойлаймын, ол енді 3-4 жерде жұмыс жасамаса қалай оның бәрін істейді. Және де бізде мысалы басқа бір мекемеде основной болса сол өнер адамы, келесісінде жарты ставкада сөйтіп-сөйтіп жүреді. Дұрыс, концертте бір әншілер айналып жүреді. Халықтың айтып отырған сол, ана мәдени ошаққа барсақ та солан жүреді, мына мәдени ошаққа барсақ та солан жүреді дейді. Оның енді бірден бір ол мәселенің шешуін мен ойлаймын, не деп. Егер де зарплатын жоғары қойса, жалақысын жоғары қойса, бір жерде жұмыс жасаса, қалғандарына да жол ашылады. Өйткені
оны жарты ставкаға алып жатырған басшы да мысалға халық танитынын білет, қуана-қуана алады. А ол университет жаңа бітіріп келген жас буыннан не көреді? Оның әлі репертуары да жоқ, оның костюмі да жоқ, дым да жоқ. Мүмкін сондықтан да солай болатын болар. Ама сценарий жағына келсек, режиссер жетіспей ме әлде? Сценарий жағына келгенде бұл жерде жастардың бір көбірек жаңашылдық фантазиясы қажет. Ол үшін сол жастармен көбірек ақылдасу керек, оларға кішкене жол беру керек, олардың ішіндегі айтайын деп тұрған дүниесін ести білу керек. Маған мынандай ақпарат келді. Осы өнер адамы келеді деген кейін жазды мен жеке парақшама, осы сұрақты міндетті түрде қойыңызшы деп халық сұрады. Бір сценарий сол бір әншілер дейді. Иә, ол шындыққа келеді, өйткені шынайылыққа жарасады. Бір әншілер бір сценарий деп жатамыз, бірақ дегенмен тақырыбы бір болады да, мысалы мерекелік шара болса, оның арнайы атауы болады ғой. Мейлі Наурыз тойы болсын, немесе ұлттық рәміздер күні болсын, конституция күні болсын, оның өзінің бір арнайы атауы бар. Сондықтан сол рамкадан ол шығып кете алмайды деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де бір жаңашылдық керек. Жастарды көбірек тарту керек сондайға. Ну енді қазір елімізде мынау індет болып жатыр ғой, пандемия дейміз. Өнер адамына осы қаншалықты әсер етті сіздерге? Өйткені сіздер мынау концерттен, мерекелік шаралардан қаржы тауып жүрдіңіздер. Қазір қалай әсер етті сіздерге? Ол енді өнер адамында көп адамдарға да әсер тиіп жатырған болар, бірақ дегенмен де мысалы карантин кезінде біздің сол жаңағы өнер ұжымдары, өнер ошақтарының бәрі онлайн концерттерін беріп, әншілері өздерінің шамасында концерттерін қойып беріп жатыр. Оның ішінде тіпті телеарналарда тікелей жұмыс жасап жатыр, онлайн концерттерін беруге көмектесіп жатыр. Сондықтан да ол дұрыс, бағыттары бәрі дұрыс. Олар енді бір несі онлайн концерттің жаңағы сені қолпаштап қошеметтеп отыратын көрермен жоқ та. Сонысы қызық болар енді. Мен өзім де бір онлайн концерт беріп көрдім. Дегенмен сондай бір қызық жағдайы бар. Әйтпесе енді шынайы жанды дауысты айтатын әншілеріміз қазір барын салып жатыр. Концерттің бәрін шынайы жанды дауыста беріп. Сондықтан да тап әсері жоқ. Енді бірақ қаражат мәселесіне келгенде қиындау болу керек. Өйткені көп, енді халықпен бірдей ғой дегенмен де көп нәрсенің жолын жауып тастады. Ну енді қоншаға байқау туралы айтайықшы, мынау 2000 жылдары, 90 жылдары байқаулардың сапасы болды. Іріктеліп баратын еді. Қазіргі байқауларға 2000 бір барады, 2000 бір лауреат. Сіз өзіңіз енді ұстаз болғаннан кейін білесіз. Байқаудың негізі мәселесі көп, бірақ дегенмен 2000 жылдардағы байқау мен қазіргі байқауларды салыстыра аласыз ба? Салыстыруға болады, дегенмен де қазіргі байқаулардың форматы басқа. Олар басқа форматта. Өйткені біздің 2099 жылдардағы байқаулар ол сол бір арнайы бағыттан шыға алмайды, бір неден солай қалып қойған болды. Мысалға бізде 2000 жылы Ескендір ағамыздың, Ескендір Хасанғалиевтің атындағы ең алғашқы байқау басталды, сол кезде ашылды. Ол республикалық болды, одан кейін халықаралық болды. Бәрі де дұрыс. Дегенмен біздерде мысалы айналамызда достарымыз, бәрі өнер адамдарымыз ғой. Соның ішінде енді өнерде өздеріңіз де білетін боларсыздар. Мынау жайықта біздің батыстың жүрсін деп еркелетеміз. Ерікқали Ахметов деген менің досым бар. Сол осылай бір әңгімелескенде ортаға идея тастаймыз ғой. Сонда айтамыз, мысалы қазір біз осы халықаралық, біздің Батыс Қазақстан облысында халықаралық деңгейде өтетін осы Ескендір ағамыздың конкурсы атамекен. Бірақ дегенмен сол қазір енді жыл сайын жасайтын болып кетті. Сол жыл сайын жасағанда ол конкурстың дәмін кетіріп алмай ма? Өйткені ол деген қазақ еліндегі Ескендір, оны біздің еліміздің жақын шетелдерден келіп жатқан байқауға қатысушылар бар. Жақсы, ол байқау емес, жалпы мынау бұрынғы кез бен қазіргі байқаулардың сапасын айтамын мен. Қазір сапасы деп айта алмаймын. Қазіргі байқауларда да шынайылық бар. Орындау деңгейі, жастар өсіп келе жатыр. Тек қазір біздің көп нететініміз, жастарымыз батысқа
көбірек, батыс музыкасына көбірек. Европалық болсын, Американың жаңа нелерін, стильдеріне көбірек мән берет. Сонысымен текінетпесе, бір қазақи ұлттық құндылықтарымыз жойылып батыр деген болмаса, ал былай байқауда олардың деңгейі төмендеп айта алмаймын. Өйткені жақсы-жақсы өнерпаздарымыз бар, әлі де бар. Өйткені біздің енді жайық елінің өнерлі жастары өседі ғой, болады әлі. Өйткені соларға да жол беру керек, солардың да өсуіне жол ашу керек, соларға да бір өзіміздің өсуіне үлесімізді қосу керекпіз деп есептеймін. Қоншаға мынау шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге тағы да алғысымызды білдіреміз. Мынау хабарымыздың соңында ТДК 42 арнасына және Ашық әңгіме бағдарламасына деген айтар ойыңыз, ниетіңіз болса. Енді ең біріншісі осы ТДК 42 телеарнасына көп-көп рахмет. Өйткені осындай бағдарламалар керек. Адамның шынайылығы, адамның ішкі дүниесі, уақыт кеңірек болса, әл дедінде бір ашылып айтатын дүниелер бар ма еді. Сондықтан да тек өркендей берсін. Осы бағдарлама тек қана өзінің деңгейін жоғарылатып, көрермендері көп болсын дейміз. Сізге де келгеніңізге тағы да алғысымызды білдіреміз. Міне, құрметті телекөрермендер, бүгінгі хабарымыз осымен тамам. Келесі хабарда жүздескенше аман сау болайық.